Жетісу облысында колледж студенттері арасында ерекше жарыс өтіп жатыр. Білімгерлер спорт түрінен ғана емес, оқып жатқан мамандықтары бойынша да сынға түсті. Байқау нәтижесінде аймақтағы үздік кәсіптік білім беретін оқу орны анықталады. Облыс құрамасы жасақталатын чемпионат қалай өтіп жатыр? Ол туралы өңірдегі меншікті тілшіміз Шыңғыс Қалиден тікелей эфирде айтып береді. Шыңғыс, қайырлы күн. Жастардың кәсіптік мамандыққа деген қызығушылығы қалай? Қанша студент қатысып жатыр? Қайырлы күн, Қуаныш. Білімгерлердің біліктілігі сыналған сайысқа 200-ге жуық студент қатысып жатыр. Олар мамандығына қарай Талдықорған және Текелдегі колледждерге бөлінген. Сол оқу орындарында дәнекерлеуші, аспаз және графикалық дизайн сынды мамандықтар бойынша 27 түрлі мамандық бойынша сынға түсіп жатыр. Мәселен, дәнекерлеушілер темірден түйін түйсе, ал ағаш шеберлері жиһазда жасауда сынға түсіп жатыр. Ал біз тұрғанына сервис және технологиялар колледжінде тігіншілер, шаштараздар және аспаздар байқауы ұйымдастырылып жатыр. Аспаздар міне дәмі тіл үйретін түрлі тағамдардан ас мәзірін дайындап жатыр. Жарысқа қатысып жатқандардың бірі Расул Хасенхан. Расул, қандай тағам әзірлеп жатырсың? Біз қазір теңіз өнімдерінен тіске басар дайындап жатырмыз. Тіске басарды дайындап болғаннан кейін бізде балық өнімі, сиыр етінен стейк жасаймыз. Және де суп өнімі, суп жасаймыз. Сұхбатыңа рахмет, жарыста сәттілік тілейміз. Жалпы аспаздарға қандай талап қойылады? Ол туралы сарапшы Бақыт Жақсылықова айтып береді. Бақыт Жақсылыққызы, бұл мамандықтың үздіктерін қалай анықтайсыздар? Бұл мамандықтың үздіктері өз колледжда өткен жарыстарда бірінші болып келген балалар. Бүгінгі тағам дайындау процесінде 8 критериймен бағаланады. Оның ішінде ең негізгісі тамақтың дәмі, түсі, түрі және презентациясы. Ең негізгісі санитарлық талаптарға сай дайындалады тамақтар. Сұхбатыңызға рахмет. Сынға түскен студенттердің еңбегін тәуелсіз сарапшылар бағалайды. Олар кәсіпорындардың жетекшілері, сондықтан өздерде жұмыс ұсынуы мүмкін. Жалпы жарыс қорытындысы бойынша облыс құрамасы жасақталады. Олар маусым айында Арқат өсіндегі Астанада өтетін ұлттық кезеңге жолдама алады. Әріптестер, мендегі бар мәлімет осы. Рахмет. Жетісу облысынан тікелей байланыста әріптесім Шыңғыс Қалиден болды.